Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, бұл мен, Абзал. Достар, қалайсыздар? Иә, бүгінгі видеода біздер дейтін 300 алмаз салып тастап, бүгінгі видеода пропуск алатын боламыз. Видеоны лайк басып, каналға подписаться басып отырыңыздар. Ал біз кеттік. Ал, бисмиллах, пропускта бастайық. Ал, 300 алмаз, достар, кетті. Так, 300 алмаз, так, осындай, осындай заттар. Достар, сіздерге несі ұнады осының? Маған прикольно, үсті прикольно и басы прикольно. Сосын пышақ, пышақ бізде нормально деп ойлаймын. Стенкасы прикольный, топ, не стенка. Сосын мынандай, сосын мынандай доска береді екен, машинаға скин а береді екен. Ал кетті. Ал сіздерге орай, достар, алмас салған болатынмын мен. Контент түсіп кетті, кетеді ғой деп. Так, төрт раз. Так, мынаны түсіріп алдым ғой мен. Ей, достар, че там? Давай басайық. Қазір сеттер құраймыз осымен. 30 плюс қосып берді. Ал осылай, достар, енді 300 алмас жаратып жібердік. Сен топассың ба деп жатқан шығарсыңдар, иә, достар. Так, енді қазір сет құрайтын боламыз. Так, 57 киім бар. Че там, достар? Епа, метеорит қой мынау, метеорит, метеорит қой мынау, метеорит, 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 достар. Ал, достар, сау болыңыздар.